Елімізде мұнай саласында маман тапшы, тіпті олар дайындайтын жоғары оқу орны жоқтың қасы. Бұл туралы Қазақстан мұнай сервистік компаниялар одағы президиумының төрағасы Рашид Жақсылықов айтты. Оның сөзінше, қазір жұмысшыларды бейімдеу үшін мұнайға қызмет көрсету саласының компаниялары өздерінің мектебін ашқан. Сонымен бірге мамандардың біліктілігін арттыру мақсатында шетелдік серіктестермен келісімшартқа отырып, тәжірибе алмасуға жіберіп отырамыз деді. Бұдан бөлек елімізде мұнай өндіруші компаниялардың өнімі 4%-дан аспайды. Сол үшін алдағы уақытта өндірушілер мен тұтынушылардың байланысын нығайту көзделіп отыр. Саладағы кәсіпорындарды 3 алпауыт операторлармен таныстырып, олардың арасында ынтымақтасу орнату жоспарланған. Соңғы үш айдың ішінде бүткіл аймақты аралап шықтық, тіпті осы солтүстік Қазақстанда мұнай саласына сіздердің өнімдеріңіз қажеттігіңізді таң қалған өндіріс орындары болды. Бізді де іздейтін адамдар бар. Сондықтан бұл жұмысты ары қарай жалғастыруымыз керек, және Қазақстанда өнді деген товар сапалы түрде көп болу керек деп есептейміз.